Ya anaşım, burada durmun. Aydarcan, kalaysın balam? Yumusundan bosadım ben. Ya anaşım, 2 gün demalısı berdi. Kanday jaksı bolgan ekin, osu kuday bizge karasayın degen koy. Yendi mına tıngda meni. Olay bolsa tezirek üyge kele koy balam. Mına tölümder kıyılık kaldı, bugün soğuk gün. Bugünden kalsam üstünden kosu tölüge tora geledi. Onun bärin dal bugün tölemese bolmaydı ma? Anaşım, kat şarşap durmun. Ay, tında ana gazdın aksın tölü üçün kayda baru kerek eken bilesin be? Ya, bilem. Ya, aytkanday antenanın aksın bugün tölemesen öşürüp tastaydı. Futbol köre almaysın. O ağa, selam. Selam. De demal şok, jumusta da demal almaysın. Diyas, anamızın jükesin çıkartkanca sen barıp kaytarsın. Kayda? Kommunaldık tölümder tülöp kaytarsın. Balmızdaqqa artık akşa beremin. Balmızdaq kerekmez mi oğlum? Tanar Murat. Ey sen de bir. Ağantay, sizde tüsünmeyim. Nege sonuçta kaynağız? Osu tölümderin bärin internet arkalı tölüge boladı, üyde otur. Kalay sonda? Sizin jalak halatın kartanız var mı? Ya. Onun içinde akşı var mı? Ya. Bolu mu? Kişkene, bos vaktinizde futbol kure vermek, can jaktarınızda karasanızı, kay zamanda ömür süratkanızı, sen jalanlıktar görü otsanızı. Siz de mi? Ağa, kadı 21-ci asır. Bärin kompüterse, son da bilmeyse de, әрине, jalak halardan asırı, bırak vaxt dünem deyim. Töv, sen de sözge şişen edin. Tülesek, tezirak tülek. Kaç jap saatteyim, futbol basılat. Ya anam da kep kalat. Bulmasa özün barıp kayt. Jarayt ağatay. Bırak bir balızı ısıtın. Bergeniz, bär. Oy sen bär, bilesin qo. Körsetçi mağa. Menim uqat tındırmaz. Algumen browser'a giremiz. Odan keyin Kaspi.kz saytına giremiz. Mine endi tölümderdi üyden şıqpay jasaw üçin algumen tirkeb alar. Kani telefon nömeriñizi aytıp berişi. 8720 658 37-28. Бәйерге аты жөзіп жасы керек. Аға, тағы сіздің осы жерде құпия сөзіңіз болған. Оны ешкім білмеу керек. Егер де біреу біліп қойса, алаяқтар біліп қойса, сіздің карточкаңыздың барлық ақшаны алып кетеді. Мен тоқтай тұрмын, ойланып алайын. Таптым. Міне, қазір телефонымызға хат келді. Көріңізші, келді ме? Қазір. Иә, келді. Енді осы хатты мына жаққа енгіземіз. Міне, болды. Енді қай банкпен жұмыс жасайсыз? Қай банк дегенің қалай? Ой, қай банкте жалақыңызды ала істеймін. Сол карточкаңызды осы менге тіркеп қою керек емес пе? Төлем ақылдары сол сіздің карточкаларыңыздан алып отырады. Ол қалай сонда? Ол үшін қанша төлем ақысын төлеуім керек? Ой, ешқандай ақша керек емес. Комиссия төлеп тұрамыз ба? Иә. Қане, карточкаңыз мынандай айтыңыз. Қанан терес. Міне, болды. Кәне, қандай қарыз отыру керек? Бас. Бірінші су. Еш қиналмай. Ой, мынауың өте керемет қой. Маған неге бұрыннан бері айтпағансың? Мен кезек күтіп жүрмін қанша. Бұл ден саған балмұздақ жоқ. Наға өте қайда? Жас, сен компьютер жақсы білесің ғой? Мен Масат деген досымды білесің ғой сен? Иә, білемін. Ол қазір Қытайда жүр. Сонымен интернет арқылы сөйлессем болады ма? Әрине болады. Оның почтасын
сөйлесің бе? Жоқ, білмеймін. Онда қалай сөйлесеміз? Мен оған ақша жіберейін деп едім. Қанша? Жинаған ақшаларым бар еді. Сол жақтан киім алдырсам ба деп едім туған күніме дейін. Ал сіз қорықпайсыз ба? Қазір неше түрлі алаяқтар бар? Мен оған ақшаны хатпен жібермеймін, интернетпен жіберемін ғой. Аға, қорықпайсыз ба? Қазір неше түрлі адамдар осы интернеттен ақша жіберіп қанша ақшасын алып жатыр. Менен де мықтылар бар емес пе? Енді қалай жіберемін оны? Ол үшін ақшаны қорғау керек. Ең алдымен интернет банкинг арқылы ақша жіберу үшін әмбендағы бүкіл ақшаны қорғау болу керек. Оданша смартфон қолдану керек. Ол қауіпсіздік. Смартфонда компьютерге қарағанда вирус аз болады. Ал компьютер арқылы қолданбақ болсаңыз, міндетті түрде жаңалап антивирус енгізіңіз. Сосын міндетті түрде сайттың мекен жайына назар аударыңыз. Өйткені алаяқтар кез келген сайт аша алады. Ал алайда оларды арзық әрі немесе қате жазулар арқылы анықтауға болады. Тағы да мынаны есте сақтаңыз. Сіз қосылған сайттың нақ өз екеніне көз жеткізбей, ешқашан әрекет жасамаңыз. Мүмкін ол жалған сайт болуы мүмкін. Қандай да бір сайтты теріп кірмек болсаңыз, оның қауіпсіздігіне назар аударыңыз. Сенімді сайттарда міндетті түрде мынадай құлпы тұрады. Сосын ақша аудармақ болғанда сізге банктен сандардан құралған код хат арқылы келеді. Оны сайтқа жазып қоймаңыз. Сосын ешкімге ол кодты тіс шарып айтушы болмаңыз. Тіпті банк қызметкеріне де айтып қоймаңыз. Өйткені алаяқтар сізді банктен хабарласып тұрмын деп алдап соғуы мүмкін. Негізінен қай банк қызметкері болса да ешқашандай код нөмірлерін сұрауға құқы жоқ. Мұқият болыңыз. Сен бұның бәрін қайдан білесің? Ой, мені күндеп тұрсыз. Заман мен өмір сүрмесін көзің көр деген осы екен ғой. Негізі интернет деген жақсы, ә? Мақсат деген досыңызға тапсырыс берген осы фирмадан емес пе? Иә, осы. Міне, мына жерде емес пе? Иә, осы футболға ғой мен көптен армандап жүргенім. Сіз бұл бағасы көрдіңіз бе? Ой, бағасына қарамаймын. Тек туған күніме дейін жеткізіп берсе болар. Аға, бұны интернет дүкен деп атайды. Маған 10 балмұздақ алып берсеңіз, 10 күнде алып келетін қылып сатып беремін. Дәрігерге ішін әкеп берер дейсіз бе? Балмұздақ жегің келсе айтсай ойнамай. Тек 10 күнде келе ма, соны айтшы маған. Аға, шынын айтам, келеді. Карточкаңыз ақша бар ма? Бар. Болды, ендеше тапсырыс берейік. Аға, осы интернеттің құдіреті күшті ғой. Рахат, қалаған затыңды үйіңе ішін әкеп береді. Басқа елдегі достарыңмен сөйлесе аласың, және де бизнес жасай аласың. Рахат емес пе? Сен тапсырыс бердің ба? Иә, бердім. Мен де тапсырыс бердім. Ақша жетеді. Бердім ағай, бірақ маған керек емес аға. Мен бұндай футболға келмеймін. Рахмет, інім. Мен азаматтарға ескертерім, қазір мына алаяқтардың интернет желісі арқылы құйтырқы әрекеттер өте көп. Біріншіден ақша аудару, мысалы, екіншіден зат сатып алу мәселесі бойынша бұл кісілерге мұқият аударыңыздар, өте мұқият болыңыздар, сақ болыңыздар деген. Бірінші жаңа ақша аударатын кезде қандай сайттарға, жаңа мекен жайына өте көңіл аударыңыздар. Екінші мәселе бойынша қандай азаматпен зат сатып алып жатқаны бойынша жеке куәлігін талап етіңіздер. Егер де мысалы осы алаяқтардың жаңа құрбаны болып жатқандарыңыз өздеріңізде байқасаңыздар, дер кезінде жаңа тұрғылықты мекен жайларыңыз бойынша полиция бөлімдеріне хабарласуға, шағымдануға құқылысыздар.